кішік болып тұрады, ол аға болып қалу керек. Ол көрдіңіз ба? Мейлі інің болса да, келініңнің алдында позор қылма да ініңді, ініме зекет беріп жатырмын деп. Ондай дәрежеге дейін апаруға, ол шариғат рұқсат, дұрыс, бірақ сен апарма оған дейін. Ініңді зекет алатын, ағаңды зекет алатын дәрежеге апарма, тілемшілікпе оларды. Сенде бар ма зекет беретін мүмкіндік, бар мүмкіншілік бар, жасап таста жағдайын. Керек күнінде жасап. Өлгеннен кейін піл соясың ба? Әкеліп анаконданың терісімен байлайсың. Бәрі бос нәрсе қажет келеді. Өліп қалғаннан кейін өтірік жылау керек емес ол. Әртістерді шақырып берсең, сен орныңа жылап бере салатын ады дейді. Жақсы дауыстармен. Көрдіңіз бе? Сондықтан тірі күнінде бағалау керек адам. Мына пайғамбардың айтып отқан осы, қияметің сенің өліміңнен басталады деп жатыр. Демек, тірісің бе, айналаңа не істеп са деп жатыр? Қолыңдағы шыбығыңды екіп кет деп жатыр. Көмектесіп кет деп жатыр пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам. Осыны айтқан екен. Яғни мына өмірден қажеке не деп жатыр? Бос кет деп жатыр. Бос кет. Өзіңмен бірге бірдеңені алып кетпе дейді. Өтіп бара жатқан кезде ат деген ай, ана нәрсе істенбей қалды, мынау бүйтпей қалды, мынау сөйтпей қалды деп уайымдап кетпе дейді артыңдағы нәрсені. Әдемі кету керек та. Ертең кетуге дайынсың ба деген кезде дайынмын дейтіндей адам болу керек та, негізінде де. Енді қазір оны айтып отқан мен жақтырмай жатсыздар, түсініп отырмын. Бірақ негізі ілгерідегідей адамдар таң атса, кешінің батқан күтпейтін болған. Біздегі пландар сұмдық. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сахабалар